Үйді салу ер азаматтардың міндеті. Ал оның ішіндегі береке бірліктің жылықтың ұйытқысы әйел заты. Осы орайда үйді әрлеу жұмыстарына әйелдер ме, әлде ерлер жауапты ма деген заңды сауал туындайды. Армысыздар, эфирде құрылыс жобасы бағдарламасы. Бүгінгі хабарымызда біз нысанды салу, жобалау, әрлеу және оны сату әйелдердің қолдардан келе ме деген сұраққа жауап іздеп көреміз. Мұндай биіктікте жұмыс істеуді армандамаса да, Бақыткүл нысанның жоғарғы қабаттарының құрылысында қолданылатын көтергіш кранды еркін басқарады. Нәзікжанның алғашқы мамандығы есепші. Алайда кеңседе отырып, жұмыс істеудің орнына құрылыс нысанында алдымен әрлеу сырлау жұмыстарымен айналысып, қосымша табыс табуға тура келді. Құрылысты бастағанда мен ішкі құрылыстан бастадым, сылақшы болып істедім, сосын сыртқы құрылысқа фасадтық майларлық жұмыстарға кірістім. Содан мен биіктікке үйреніп қалдым. Енді қанша дегенмен қыз балаға құрылыс деген ауыр, сыртта жүру, фасадта жүру. Бірақ мен сосын ойланып биіктікте тұрып, неге башны кранға мінбеске деп, сонымен осыған әуестендім. Алғашында аса биік емес кранды басқарған Бақыткүл енді биік мұнаралардың құрылысында қолданылатын техниканы жүргізеді. Құрылыс саласындағы әйелдердің ең көп жұмыс жасайтын қызметі краншы. Мұндағы қызметкерлердің тең жартысы Нәзікжан иелері екен. Бұл сонау кеңес одағы кезінен бері орын алып келе жатқан үрдіс. Бақыткүлдің айтуынша, ол өзінің әріптес ер адамдармен төзімділік, ұқыптылықпен, дәлділік бойынша бәсекелесе алады. Сондай-ақ техникалық білім жағынан артық болмаса кем түспейді. Ер адам, әйел адам деп бөлмейсің, жұмыс болған екен, адам бір жақты болып жұмыс істеу керек. Ердің жұмысы, әйелдің жұмысы деп бөлмейміз. Ердің жұмысы болған екен, мен ер ұқсап келуім керек. Сол сияқты ерлік жұмысты істеуге тырыстым. Апа, сіңілдерімді мен өзім үгіттеп үйреттім, өйткені бұл жұмыс әрі қызықты жұмыс деп. Содың апам және сіңілім бәріміз осы бригада жұмыс жасаймыз. Бүгінде апалы сіңілілер Экспо нысандары құрылысында жұмыс істейді. Айтпақшы, ол нысандардың сәулетшісі де Бақыткүлдің құрбысы Марина. Кезінде оны да құрылыс саласына әйел адам орналастырған екен. Бабушка. Сәулетші мамандығын таңдауға әжім кеңес берген еді. Бүгінде оған шексіз алғысымды айтамын. Осы қызметті таңдағаныма әлі күнге дейін еш өкінгенім жоқ. Сәулетші болмағанда кім болар едім деген сұраққа жауап таба алмаймын. Қазір ойлап қарасам, өзімді басқа қызметте елестетіп көрмеппін. Бүгінде сәулетші Астанадағы белгілі жобаларымен мақтан алады. Оның қатысуымен Елордадағы Хазірет Сұлтан Мәңгілік ел монументі жаңа әлем тұрғын үй кешендері бой көтерген. Ал бүгінде Марина Экспо желек жолын салуға атсалысуда. Наверное, знаете, такое мнение. Қоғам ішінде сәулетшілік тек ер азаматтардың мамандығы деген пікір қалыптасқан. Өйткені барлық әйгілі сәулетшілер ер адамдар. Әрине, әр жобалаушы сияқты мен де ерекше бір ғимараттың бейнесін әзірлегім келеді. Сәулет өнерінің тарихына кіретін әдемі мекеменің авторы болуды армандаймын. Кәсіби қауымдастықтың ерлерден тұратын бөлігі кейбір мамандықтарды тек өздеріне тиесілі деп бөлсе де, салада ешқандай гендерлік теңсіздік жоқ. Десек те, құрылыс саласындағы қызметкерлердің басым бөлігі ер азаматтар. Мәселен, құрылыс саласында жалпы алғанда 800 мыңнан астам адам жұмыс істесе, олардың 100 мыңнан астамы нәзік жандылар. Ал мамандықтардың шоғырында бәріне бірдей орын табылады. У нас женщины работают везде, где захотят. Бізде әйелдер қалаған бөлімдерінде жұмыс істей алады. Инженерлік техникалық құрамнан бастап кеңседегі істерде қызметтерін атқарады. Олар инженер жобалаушы, инженер құрастырушы, сәулетшілер, смета әзірлеушілер және өндірісте жұмыс жасайтындар бар. Кейбір компанияларымызда әйел адамдар құрылыс телімінің шеберлері, басшылары болып және кран басқарушысы болып қызмет етеді. Алло, Фанис. Алло, Фанис. Мына жерде радиатордың қисық қой, неге түсу емес? Вот этот разный, почему они? Мне хорошо. Деньги это кое курше. Тура имес. Что-то кривой. И сзади посмотри. Артқы жағында тексер. Мына жерден ана жерге дейін өлше. Отсюда. И вот отсюда сразу. Мынаны сәл көтеру керек. Да.
Десекте телім башысы құрылыс жұмыстары бойынша инженер, инженер-электрші, ғимараттың ішкі және сыртқы жүйелері монтаждаушы сияқты қызметтерге әйелдерді сирек қабылдайды. Ал Ләззат Бекқұлова бұл жұмыстардың барлығын жетік меңгерген. Сондықтан бүгінде ол құрылыстағы әрлеу жұмыстарын басқарып, түгелдей жауап беріп отырады. Прораптың қол астында 150 адам қызмет етеді. Олардың басым бөлігі әрине ер адамдар. Отделка это самое щепетильное. Өте қажырлы еңбекті қажет етеді. Нәзік жан иелері тұсқағазды желімдеп жабыстырады. Қалай дегенмен құрылыста жұмыс істеу қиын. Бірақ ерлер біздерсіз қайда барады? Әрлеу зергердің жұмысы сияқты ептілікті, зейінділікті талап етеді. Әйел заты табиғаты бойынша тиянақты ғой. Сондықтан құрылыста да нақтылық, дәлдік керек жерлерде әйел адамдардың қызмет еткені дұрыс деп ойлаймын. Ерлердің құрметіне лайық болу үшін бұрынғы егін шаруашылығының маманы құрылыс саласында 3 жыл бойы қарапайым сырлаушы болып қызмет еткен. Кейін өнеркәсіптік азаматтық құрылыс инженері мамандығы бойынша білім алып шығады. Ерлерден құралған ұжымды басқару қиын ба деген сауалға Ләззат былай деп жауап берді. Менің мінезім қатты. Ерлердің жұмысы болғандықтан қаталмын. Бригадам тақтай шаларды да төсейді, санитарлы техникалық жұмыстарын да атқарады, электр желілерінде өткізеді. Мен осы үрдістердің барлығын басқаруым керек. Психолог мамандардың айтуынша, әйел табысының кепілі алға қойылған мақсатқа қайтсем де жетуін тиіс деген қағидамен өмір сүру. Мәселен, нәзік жандылар өз дегеніне барлық амал шараларды қолдана отырып жетеді. Ал ер азаматтар қиындық туындағанда жарты жолдан қайтады, немесе бәрін басынан бастайды. Жалпы қарағанда бұл экстремалды жұмыстардың бірі. Мұнда техникалық қауіпсіздік деген бар ғой. Кейде өте қиын жағдайларда қызмет етуге тура келеді. Мысалы, Астана қаласының ауа райы көбінесе суық, жел. Мұндай климаты ауыр жерлерде құрылыс жұмыстарымен айналысуға екінің бірінің шыдамы жетпейді. Бұл мүлде басқа тәртіп. Әдетте құрылыс саласына жұмыстың қиыншылықтарын білетін, сол жағдайларға қызмет етуге дайын адамдар барады. Адамның физикалық күші жылдам реакция мен төзімділікті талап ететін жерлерде әйелдер болмау керек. Көпшілік ер азаматтардың ойы осындай. Десекте бойына зейінділік, ұқыптылық, адамдармен тілдесе білумен шығармашылық қасиеттер тән әйел заты кез келген салаға керек шығар. Үш бөлмелік пәтер 120 квадрат метр. Көріп тұрсыз. Өте ремонты ар-деко стилінде стелінген. Өте ашық квартира. Және осы пәтердің қасында екі мектеп, және бала бақша бар. Қоғамның баспана салу ісімен тек ер азаматтар айналысуы тиіс деген пікіріне сүйенсек, ер адамдар сәулетші болса, әйелдердің жұмысы көбінесе дизайнерлік болып есептеледі. Еленаның ойынша бұл пікір жаңсақ. Мәселен, ол осы мамандықтарды қатар алып жүре алады. Бүгінде маман үш кәсіптің иесі. Еленада сәулетшінің, құрылысшының және дизайнердің дипломы бар. В данный момент бүгінгі таңда ерлер киімінің салонын жобалауды аяқтап жатырмын. Мен бұл жұмысыма барымды салып әзірледім. Аяқталуға жақын қалды. Енді бірер аптадан кейін салонның ашылу салтанаты өтеді. Дизайнердің айтуынша, ер азаматтар жан-жақтылық пен нақтылықты жақсы көреді. Бұл әдетте кейбір әйелдерге жат қасиеттер. Өйткені көбінесе нәзік жан иелері қоршаған ортаны пайда мен эстетикаға толтырғысы келеді. Я делаю ручную подачу, подборку материала. Для меня лично этот процесс более творческий. Мен барлығын қолмен әзірлегенді жақсы көремін. Материалдарды қолмен ұстап таңдаймын. Мен үшін бұл шығармашылық қызықты үрдіс. Үлгі жасағанда бірден бірнеше нұсқасын әзірлеп қоямын. Ең бастысы, тапсырыс беруші бұл үрдіске менімен бірге қатысады. Когда у тебя много вариантов. Мамандықтардың ерлердікі немесе әйелдердікі деп бөлінуіне қарамастан, бүгінгі таңда құрылыстағы әйелдердің жұмыс істеу тәсілі ерлерден асып түспесе кем түспейді. Оған дәлел бүгінгі хабарымыздың кейіпкерлері. Осы ауыр салада ерлерге деген сұраныс көп болғанымен, өз жұмыстарын тиянақты атқаратын әйелдер саны азаймасын.